құтты бір қояндының жәрменкесіндей ғарасын ажыратып тұрғаны бір ғасыр уақыт пен Есіл өзені ғана. Я 19-шы ғасырдың ортасы мен 20-шы ғасырдың басында Қазақ даласындағы ең ірі маусымдық жәрменке Есілдің оң жағалауында өтетін. Енді міне араға сан жылдар салып, ақмолалық ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірушілер есіп аққан өзеннің сол жағалауына келді. 17 аудан мен 2 қаланың кәсіп иелері нан, ет, сүт өнімдері мен күздің тартуын көптеп әкеліпті. 75 тонна ет, 35 тонна сүт пен сүт өнімдері, 45 тонна ұн, 150 тоннаға жуық көкөніс айтпақшы, балығы мен балына дейін бар, барлығы 500 тоннаға жуықтайды. Біздің облыстың брендовый хозяйство, бренд шаруашылықтар келді. Ол мынау родина, ол нәтиже, ол дегенің айбат, ол дегенің астан өнім, ол дегенің жаңағы гормал завод. Осындай брендовый хозяйстволар келіп, өзінің продукциясын халыққа қойып отыр. Біздің жәрменкемізге келіп, мынадай біздің солтүстіктің суық табиғатына жақсылап дайындалыңыздар. Қыс алдындағы маусымдық жәрменкенің маңызы зор. Біріншіден елордалық тұрғынға сапалы азық-түлік делдалсыз, яғни қолжетімді бағаға ұсынылса, екіншіден елдегі ағайынға да тиімді. Аршалдан арнайы келген Қайрат Абжанов жәрменкеге өзі өсіп өндірген жылқы, ірі қара мен қой етін алып келіпті. Бүгінгі күнде халықтың сұранысы сиыр еті мен қой етінде. Қазір сиыр етін 1200 тонна келдім, сиыр етін, қой етін 500 килограмм қазір кезде. Нарықтың бағасы 1700-1800 теңгеде, халықтың сұранысы сол бағада қазір сатып отыр. Өтімі қазір жақсы мал етінің. Қыстың қамын ойлап келген қарашаның қарасы көп. Біреуі еттің тәуірін таңдап жүрсе, енді бірі картоп пен сары майды іздеп әлек. Ең бастысы сөреде самсап тұрған өнімнің бағасы көпшілік үшін тиімді. Жылда келеміз осы жәрменкеге. Ақмола облысы мол келіпті. Басым тауарлар ет екен, ет өнімдері. Бағасы нарықтан өте төмен, 1800-1700-ден беріп жатыр. Жақсы еттерді. Енді халыққа бұл үлкен көмек деп ойлаймын. Қазіргі мынау қаладағы баға шарықтап тұр. Оның қасында мына халықтың қарасы да көп. Мына жерде енді жақсы малдар, ірі семіз, көзіңді тойып, бағасына көңіліңіз де тойып жатыр. Ақмоланың етін көрейін деп отырмын, қасын алайын деп отырмын. Соның бәрін салыстырып отырмын. Өздерінің база біздің немен шапағатқа барып тұрамыз ғой. Соның бағасы, мұйнақтың бағасын соны салыстырып атырым. Салыстырғанда бір енді бір 10% төмендеуі бар. Соған қазір мен енді сол жылқының етін енді қазақ қасысы керек қой, соны қарап жүр. Бұл күні Шығыс Қазақстан облысының өкілдері де арқаға Алтайдың тартуын арқалай келген. Қыс алдындағы қарекеттен әлеуметтік бағыттағы әрекет туындайды. Қос өңірдің елорда төрінде өткен жәрменке эстафетасын еліміздің өзге аймақтары жалғайды. Бота 2015 серіктестігі зығыр мен күнбағыстан өсімдік майын өндіруде. Нысан тәулігіне 200 тонна майлы дақыл өңдейді. Өнім Қазақстан мен Қытай нарығына ұсынылады. Кәсіпорын Макинск қаласында жаңа зауыт құрылысын жоспарлап отыр. Зығыр өсіру мен оны өңдеу Ақмола облысы үшін аса тиімді бағыт, дейді дихандар. Масличные культуры у нас растут хорошо. Біздің облыста күнбағысқа қарағанда зығыр өсіру тиімді. Бұл дақылдың шығымы жақсы, зығыр майына сұраныс жоғары. Алдағы уақытта тәулігіне 600 тонна астық өңдейтін екінші зауыт құрылысын жоспарлап отырмыз. Шүйшенс қаласындағы нөмір 5-ші мектепті күрделі жөндеуге 541 миллион теңге бөлінген. Қаржы қомақты болса да мердігер мерзімінен кешігуде. Облыс әкімі жұмыс сапасын да сынға алды. Компанияның әлеуеті жетпесе де бірнеше нысанды өз мойындарыңызға алып отырсыздар. Қаржы айналымы жетпесе, маман ретінде жұмысты тиімді ұйымдастыра алмасаңыздар, мемлекеттің сеніп тапсырған міндетін қалай орындайсыздар? Әуел баста өз шамаларыңызды жоспарлауға міндеттісіздер. Мысалы, мен де бір көрсеткішке қол жеткізу үшін оның әр кезеңін жоспарлаймын. Ал сіздер қалайша жоспарсыз іске кірісесіздер? Өңір тұрғындарының біздің сенімімізді ақтамадыңыздар.
Биыл Шушинскте 2 аулаға жөндеу жүргізілуде. Келер жылы олардың қатары 10-ға жетеді. Осылайша қала аумағын абаттандыру қарқын алмақ. Аудан орталығында жол құрылысы да өзекті. Биыл Әуезов көшесін жөндеуге 326 миллион теңге және Заречный шағын ауданында жол салуға 241 миллион теңге бөлінген. Облыс әкімі нөмір 20-шы жылу қазандығының жұмысын сынға алды. Жылу беру нысаны тиісті отын қорын әзірлемеген. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында нөмір 6-шы мектепке де 418 миллион теңге бөлініпті. Жөндеу жұмысы аяқталуға жақын. Ал Бурабай кентіне іргелес Оқжетпес ауылының мәдениет үйіндегі құрылыс жұмыстары сын көтермейді. Мердігер нысанның шатырын 4 айда алмастырып бітпеген. Жаздың жауынында ғимараттың ішіне су өтіп төбесі бүлінген. Жаңбыр мәдениет үйінің ішінде атқарылуы тиіс жөндеу жұмыстарына да тұсау болған. Это был июль месяц 11 число. Я приезжал. И тогда мне пообещали в июле месяце крышу сдать. Зеленый бор елді мекеніндегі жылу қазандығына тамыздықта салынбаған. Облыс әкімінің 25-ші 42-ке дейін жылу берілсін деген пәрмені нысан басшылығына жетпеген тәрізді. Тіпті жылу құбырына су жүгіртілмеген. Зеленый бор елді мекенінде 1200-ге жуық абонент орталық жылу қазандығына қосылған. Алайда бұла көріп тұрғандарыңыздар былтырдан қалған күл, ал алдағы жылы жағатын көмірдің мөлшері бұдан әлде қайда төмен. Айтуынша бұл жерге небәрі 2 көлік көмір жеткізіліпті. Ал бұл жерде көріп тұрамыз, әзір болса бір 15 тонна шығар, әр қазандық күніге 30 тонна тұтынатын ескерсек, бұл көмір небәрі жарты күн елді мекенді жылтуға жетеді. Облыс әкімі жұмыс жоспарынан тыс Зеленый бор елді мекенінің балаларды сауықтыру шынықтыру кешені мәдениет үйіне де соқты. Мамандар кеңес дәуірінен қалған бірегей нысанды шашау шығармай сақтап, жас буынның спорттық мәдени шыңдалуына үлес қосып келеді. Ермек Маржықбаев әлеуметтік салаға қаржылай қолдау көрсетуге ниет білдірді. Бурабай кентінде тротуарлар кеңейтіліп, көше бойы абаттандырылуда. Сонымен қатар курортты аймақтағы жол торабын жүйелеуге бағытталған іргелі жоба жүзеге асырылуда. Жаңа көлік тұрақтары мен спорттық алаң құрылысы да қолға алынған. Уважаемые ветераны, ваша жизнь. Ардақты ардагерлер, сіздер жүріп өткен жол біз үшін үлгі өнеге. Отан алдында абыроймен еңбек етіп, келешек ұрпақ үшін аянбадыңыздар. Енді сіздерді құрметке бөлеп, жылылық сыйлап, қамқорлық көрсету біздің басты борышымыз. Құшақ толған гүлдер, алғыс хаттар, жылы лебіз. Бүгін 27 аға буын өкілі қошеметке бөленді. Ризашылықтарымды білдіріп жатты. Уже вошло в традицию. Ардагерлерді ардақтау дәстүрге айналды. Кеше кешкісін шахмат клубына қайтып келе жатыр едім. Жолда Ермек Боранбайұлы жолығып сәлем берді. Ол да жаяу серуендейді екен. Таң қалдым. Көп ардагерлеріміз ортамызда жоқ. Қатарымызда қалғандарына денсаулық, ұзақ ғұмыр тілеймін. Жас ұрпаққа үлгі өнеге есі болып жүре берсін. Сегодня у людей старшего поколения праздник. Бүгін аға буын өкілдері үшін үлкен мереке. Әкімнің қабылдауына келгенім үшін ризамын. Бізге көрсетілген қамқорлық жүректі жылытады. Алдымыздағы ағаларымызға алғыс айтамыз. Баршаңызға мықты денсаулық, бақыт тілеймін. Еліміз аман болсын. Аймақ басшысы барлық қарияларға денсаулық тілеп, облыстың дамуы мен өркендеуіне қосқан үлесі үшін алғысын білдірді. Өңірдің ауыл шаруашылығы мен білім беру денсаулық сақтау саласындағы бүгінгі нәтижелерін де тізбектеп өтті. Қарттар айлығы аясында үйде медициналық көмек көрсету, жалғызбасты зейнеткерлер мен мүмкіндігі шектеулі жандарды отынмен қамту, тұрғын үйін жөндеу және жем шөбін дайындау туралы шешім қабылданды. Қалалар мен аудандар бюджетінен 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде 130 миллион теңге бөлінді. Оны 20 мыңнан астам қария мен мүмкіндігі шектеулі жандар алатын болады. Добры и справедливы, вы во всем пример для нас. Ура... Самых лучших чувств порывы выражает вам наш класс. Мега-интеллектуал Көкшетаудағы жаңа форматты бастауыш мектеп. Жекеменшік білім ошағы өз қызметін менталды арифметика, робототехника салаларындағы ізденістен бастаған. Араға 5 жыл салып, білікті педагогтар ұжымы әлемдік талаптарға сай мектеп ашуға бел болған. В этом году мы набрали 2 первых. Біз биыл орыс тілді бірінші сыныпқа 30 оқушы қабылдадық. Ұжым жоғары және бірінші санаттағы ұстаздардан құралған. Біз алғашқыда түрік мемлекетінен менталды арифметика франшизасын сатып алдық. Кейін робототехника бойынша мәскеулік әріптестермен байланыс орнаттық. Бұл мектепте озық оқыту үлгілерін қолданамыз. Өңір ұстаздарын ұлықтауға арналған салтанатты шарада сала ардагерлеріне Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қызметкері және Ыбырай Алтынсарин төсбелгісі тағылды. Үздік педагогтарға халық алғысы медалі мен облыс әкімінің алғыс хаты ұсынылды. Ізденісі ерек жастарға құттықтау хат табысталды. Бір мектепте бір орында 35 жыл физика пәнінің мұғалімі болып жұмыс атқарып жатырмын. Енді еліміздің білім саласы, мен осы жұмыс атқарғалы бері еңбек жыл өтілімде көп өзгерістерге ұшырады. Қазір білім
беру сапасы артуда, балаларымыздың білім деңгейі де жоғарылауда. Қазіргі таңда облыс аумағында 576 мектеп пен 33 колледж, 2 жоғарғы оқу орны жұмыс істейді. Оларда 15 мыңға тарта ұстаз қызмет атқаруда. Өткен оқу жылының қорытындысы бойынша өңірдегі орта білім сапасы 63,9% құраған. Бүгін облыс әкімдігінің селекторлық залында ерекше жайлы атмосфера орнады. Яғни облыс әкімі Ермек Маржықпаев бұл жолы ешқандай баяндамаларды тыңдап, тапсырма берген жоқ. Ол ұстаздар қауымын төл мерекелермен құттықтап жылы лебізін жеткізді. Школа, это, наверное, Людмила Васильевна, было самое счастливое время. Мектепті кезең менің ең бақытты шақтарымның бірі. Әсіресе Людмила Васильевна, сіз бізге сабақ берген бастапқы 3 жыл әлі де есімде. Сіз бізге қамқор болдыңыз. Әр тапсырмамызды мұқият тексеріп, біздің екінші анамыз атандыңыз. Сізге ұзақ ғұмыр, зор денсаулық тілеймін. Людмила Васильевна облыс әкімінің алғашқы ұстазы, ал Вера Петровна сынып жетекшісі. Өңір басшысы Ермек Маржықпаев өзінің мектеп жылдарындағы ұмытылмас естеліктерін сағына еске алды. Это ж разве могла я подумать? Мен осыдан 45 жыл бұрын өзімнің ең білімді оқушымды әкесінің атымен атаймын деп ойлаған жоқпын. Мен сіз үшін өте қуаныштымын және әрине мақтан тұтамын. Бұл фотосуретте алдыңғы қатарда тұрған оқушым бүгінде білікті мемлекеттік қызметкер болды деп марқайып отырмын. Очень приятно, когда оқушыларым осындай биік белестерді бағындырып жатса, бұл ұстаздар үшін шын бақыт. Өте қуаныштымын. Многому вы нас научили, поэтому я благодарен вам. За все, Вера Петровна, за все, что вы нам дали, за то большое воспитание. Но я приеду, обязательно к вам зайду. Да. Да, да. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев мектеп мұғалімдерін кәсіби мерекелермен құттықтап шығармашылық табыс тіледі. Сонымен қатар бүгінгі таңда өңірдегі білім берудегі тың жаңалықтармен бөлісті. Тек облыс орталығында ғана қазіргі уақытта 4 мектептің жапсарлас құрылысы аяқталуға жақын. Жас өрендерді дамыту мен шығармашылықтың орталығына айналатын болашақ сарайы жақын уақытта пайдалануға беріледі. Саяси кеңес бюросының отырысында облыс кәсіпкерлері тарапынан жиі түсетін арыз-шағымдар қаралды. Әсіресе, құрылыс нысандарын пайдалануға беру кезінде жасанды кедергілердің көп туындауы басты назарға алынды. Сонымен бірге сәулет құрылыс бақылау саласында сыбайлас жемқорлыққа жол берілетіні де айтылды. Жауапты мекеме басшысы қызметке жаңадан тағайындалғанын айтып, тағылған кінәмен келіспеді. Ол бұрын болған оқиға өзіне қатысы жоқ деген алға тартты. По многочисленным обращениям граждан азаматтар тарапынан түскен жасанды кедергілер туралы өтініштермен келіспеймін. Мен бұл қызметке 1 маусымда ғана тағайындалдым. Және қызметке кіріскен сәттен бастап, барлық құжаттар мазмұнымен таныстым. Шілде айында Отау құрылыс және Евразия строймонтаж серіктестіктері мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау бөлімі нысанды пайдалануға беру туралы актіні қабылдамады деп Атамекен кәсіпкерлер палатасына арыз түсірген. Бауыржан Ерназаровқа ескерту берілді. Облыс әкімі Нұр Отан партиясы облыстық филиалының төрағасы Ермек Маржықпаев үлескерлерге қатысты түйткілдер туындамау тиіс екенін баса айтты. Арыз-шағымға да себеп болмау керек. Алайда Аршалы ауданының әкіміне сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бағытындағы әлсіз жұмыстары мен кадрлардың жиі алмасуына қатысты сын айтылды. 2017-18 жылдары деп қарамаймыз. Партиялық мәліметті анықтаймыз. Осы уақытқа дейін бөлімге мемлекеттік қызмет арқылы 36 өтініш келіп түскен. Бұл назар аударарлық мәселе. 14 өтініш бойынша тексерулер жүргізіліп, айыптаулар дәлелденді. Өткен жылдың соңында мемлекеттік қызметшілердің ауысу көрсеткіші 7,5%-ке жеткен. 48 мемлекеттік қызметші лауазымынан босатылған. Меніңше, бұл жіберіп алған кемшіліктер салдары. Ерементау ауданының әкіміне ағымдағы жылдың 22 қаңтарында берілген партиялық жаза мерзімі жеткендіктен алынып тасталды. Еске сала кетейік, әкім қаралы күндегі жаңа жылдық кеш үшін жазаланып еді. Жиын соңында Ермек Маржықпаев партияластарын тәртіп талабын қатаң сақтауға шақырды. Көкшетау қаласы бойынша 19-ші өткен дебатқа облыс әкімі Ермек Маржықпаев қатысты. Өңір басшысы мәжіліс пен мәслихатта халық қалаулысы боламын деген кандидаттарға мол үміт артатынын жеткізіп, партияның алдағы жоспарларымен қысқаша таныстырды. Бақыт отбасы, ардагерлерді адақтайық атты. Бірегей партиялық жобалар көпбалалы және аз қамтамасыз етілген отбасыларды қолдауға. Олардың азаматтық ұстанымдарын жандандыруға бағытталады. Праймеризге қатысушылардың бағдарламалары алға қойылған жоспарлардың орындалуына сенім
тудырады. Қорда келе, сіздерді тәғы құқтап, сәттілік деймін. Депутаттық мандаттан үміткерлердің көздегені халықтың тұрмысын жақсарту, облыстың дамуына өзіндік үлесін қосу. Осы жолғы дебатқа 5 үміткер қатысты. Олардың қатарында жас айтыскер ақын, кәсіпкер, ұстаздар мен қайырымдылық қордың жетекшісі бар. Әрқайсысы өзіне жақын саланың, атап айтсақ, білім беру, денсаулық сақтау, кәсіпкерлікті қолдау, мәдениет және тағы басқа салаларды қамтуға тырысты. Жастар мәселесі де назардан тыс қалмады. Праймеризге облысымыздан 854 үміткер қатысуда. Олардың 39% әйелдер, 29% 35-ке дейінгі жастар. Үміткерлердің қатысуымен 216 дебат өткізілді. Ал сайлау қазанның 1 мен 3 аралығында өтеді. Дебат праймериздің ең қызықты әрі маңызды бөліктерінің бірінен саналады. Себебі партиялық ішкі сайлаудың дауыс беру кезеңіне бұл кезеңнен сүрінбей өткендер ғана қатыса алады. Ал әзірге өңірде бұл сыннан жығылғандар жоқ. Сәния Сыздықова жаңа қимаулының тұрғыны. Жұбайы мүгедек әкесін қарайды. Алты баласы бар ана мемлекеттен грант алып 16 бас қой сатып алған. 4 жыл бұрын Елордадан қоныс аударған ол бүгінде ауыл кәсіпкеріне айналды. Сонымен ғана тоқтаймыз деп отырмаймыз, жолдасымыз екеуміз әрі қарай да дамытамыз. Үлкен кіріс, мал аламыз, жылқы аламыз деп отырмыз. Қорықпаңыздар, оқыңыздар, көріңіздер деп айталам. Мүмкіндік бар, көп, пайдасы да көп деп ойлаймын. Чем осылай жай отырған шайтер өзін нанын деген ғой, өзін еңбегімен өзін нанын табасын. Ал бұрын сатушы болған Наталья Катюба қазір ауылда баламасы жоқ ойын алаңын ашқан. Бастау бизнес бағдарламасы бойынша оқып грант алған. Ескі әкімшілік ғимаратының 60 шаршы метрін жалдап жұмыс істеуде. Мұнда келетін 11 жасқа дейінгі балалар сағатына 500 теңге төлейді. Біз өз немерелерімізді бірде Көкшетауға кейде Атбасар ауылына алып барамыз. Қыс салқын болып ешқайда шыға алмадық. Одан кейін карантин басталды, ал балалар ойнағысы келеді. Сөйтіп ауылда өзіміз ойын алаңын ашсақ деген ой келді. Ал жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы аясында Подгорная ауылындағы мәдениет үйіне 7 миллион теңге көлемінде күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген. Жаңа қима ауылындағы 8 көшенің жолдары жаңартылды. Алда тағы 2 көшеге асфальт төселеді. Ал аудан орталығындағы аурухана ғимаратының бірі дәрігерлерге арналған 8 пәтерлі тұрғын үй болмақ. Оның 4-теуі 2, қалғаны 1 бөлмелі болады. Данный проект получил положительное заключение. Биыл жергілікті бюджеттен осы жобаны жүзеге асыру үшін қаржы бөлінді. Құрылыстың сметалық құны 106 миллион 903 мың теңге. Тікелей шілде айында Павлодар энергомонтаж серіктестігі құрылыс жұмыстарын бастады. Бүгінде ол 50%-ке дайын. Жоспар бойынша 90 айында пайдалануға беріледі. Мына пәтерлер ауданға жаңадан келген ақылаттыларға берілмек. Мәселен, қазір мұнда 9 дәрігер қажет. Ал Чапаевская елді мекеніндегі мына бөгет 21 ғазанда пайдалануға берілмек. 300-ден астам тұрғынды таза ауыз сумен қамту үшін биыл оған күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Қарлыкөл ауылында 400-ден астам құс қырылып қалған. Бүгін бұл елді мекен карантинге жабылды. Шектеу шаралары туралы тұрғындармен кездесу болып, атқарылатын жұмыстар түсіндірілді. Ал ауылдағы ағайын өтемақылы мәселесіне алаңдаулы. 39 ғаз менде қарылды, и 35 тауық. Енді тірі қалған үш бас қалды қаздан. Қанша төлейтініміз біз білмейміз әлі, бізге ештеме айтқан жоқ. Лайықты баға, что шобы, например, если қаздарымыз, қаздардың орнына, сол орнына соған сай болса, жақсы болар еді. Екіге бөлінді, біреулері береміз дейді қыруға, біреулері бермейміз дейді, жас кезінен, балапан кезінен өсіріп. Соны сойып ұстағанға орнына ақшасын төлейміз дейді үкіметін, бірақ қанша төлейтін соны орнына келтіреле ме сол ақшаны деп ойлаймыз. Талап бойынша ауылдағы қаз, үйрек, тауықтардың барлығы өлтіріледі. Республикалық эпизотияға қарсы жасақ жұмысын бастады. Мамандар алдағы күндері құстарды жоюға кіріседі. Құстардың өлген адамдардың барлығы арнайы есепшот ашылады. Содан кейін оларға мемлекеттің көмегі ретіндегі орташа бағамен мынағы құстардың қаз, үйрек, тауықтарға ақшасы өтемақы төленеді деп хабарладық. Міне осындай жағдаймен түсіндіріп айттық. Осындай жағдайда қолданып жатқан мәніміз бар. Карантин кем дегенде 21 күнге созылады. Ауылдан құстың етін, жұмыртқасын шығаруға болмайды. Қарлыкөлдің кіреберісіне бекет қойылды. Ауылдың айналасы толық жыртылып жатыр. Бұл көлік қозғалысын шектеу үшін жасалып жатқан қадам. Ал ауыл тұрғындары тек бір жол арқылы ғана елді мекенге кіріп шығалады. Оның өзінде көліктер тексеріледі, есепке алынады.
Бүгінде облыста 15 елді мекенде құстымау расталды. Қазіргі уақытта ауылдарды карантинге жабу бойынша жұмыстар атқарылуда. Сонда яқы вакцина салу жүріп жатыр. Бір аптада 210 мыңнан астам үй құсына екпе жасалды. У каждой страны у них свои ограничения, они... Әрбір мемлекет эпиджағдайға қарай өзіндік шектеулер енгізіп отыр. Сондықтан шетелдерге шықпас бұрын қандай тексерулерден өту керек. Оның жарамдылық мерзімі қашанға дейін деген мәселелермен толық танысу керек. Мысал үшін Венгрияда талап қатаң. Олар келерден 2-3 күн бұрын коронавирус тестін 2 рет тапсыруды сұрайды. Бүгінгі таңда әлем елдері кіріп шығу бойынша 3 топқа бөлінген. Қазақстан азаматтары Ресей Федерациясына белгілі бір себептер бойынша ғана кіре алады. Мысалы, жақын туыстарына бару үшін қарым-қатынасын растайтын құжаттар болуы тиіс. Егер ата-анасына баласына бару керек болса, туу туралы куәлік. Ал жұбайына бару керек болса, неке куәлігін көрсетуі керек. Ал емделуге барса, елдегі тіркелген емханадан анықтама мен Ресейде қабылдайтын мекеменің шақыртуы керек болады. Және жақын туыстары қайтыс болған жағдайда шұғыл телеграмма арқылы. В настоящее время пребывание на территории Российской Федерации. Қазіргі кезде Ресей Федерациясында 90 күнге дейін тіркеусіз жүріп тұруға болады. Егер азамат Қазақстанға кері қайтар болса, Ресейге тек 30 күннен кейін ғана кері келе алады. Әлеуметтік желілерде 21 қыркүйектен бастап Ресейге барлық азаматтар кіре алады деген жалған ақпарат таралды. Бұл шындыққа жанаспайтын ақпарат. Қазіргі жағдайда Ресей Федерациясына бару үшін балаларда да, ересектерде де төлқұжат болуы тиіс. Оны әдеттегідей халыққа қызмет көрсету орталығы рәсімдейді. Бағасы 22 224 теңге. Учаскелік полиция пунктінің мекенжайы Калинина көшесінде, яғни Шайба базарына қарама-қарсы орналасқан. Бұл жерде 5 учаскелік инспектор мен ювеналды полиция бөлімінің 3 қызметкері жұмыс істейді. Орталық базардың 200, жедел басқару орталығының 169 бейне бақылау камерасы тәулік бойы қосулы. До открытия данного учаскелік пункта полиции... Аталған учаскелік полиция пункты ашылғанға дейін 30 мың тұрғынға қызмет көрсету керек болды. Бұл біз үшін өте көп. Сондай-ақ бізге жүгінген азаматтарға ыңғайсыз болды. Өйткені бұл көп уақытты талап етті. Біз осы аумақта 21213 адамға қызмет көрсетеміз. Осы учаскеде өткен 8 айда шамамен 176 қылмыстық іс тіркелді. Сондықтан тез әрекет ету қажет болды. Бүгінгі таңда өңірдегі учаскелік инспекторлардың саны 320 адамды құрайды. Облыс бойынша 190 учаскелік пункт жұмыс істейді. Айта кетейік, барлық қылмыстың 1/5 бөлігін учаскелік инспекторлар ашып отыр. В целом преступность в стране. Жалпы алғанда елдегі қылмыс саны 30%-ке, яғни айтарлықтай төмендеді. Ақмол облысында оң нәтиже бар. Қазір қылмыстық істерді ашу басты назарда. Статистика бойынша Ақмола облысында қылмысты ашу 80%-тен жоғары. Бұл республика бойынша орташа көрсеткіш. Алдағы уақытта да бірнеше учаскелік қосында шу жоспарда бар. Демек азаматтардың өтініштері далада қалмайды деген сөз. Үкімет қазынасынан бөлінген қаражатқа 23 мың компьютерлік техника алынды. Енді оны көктемнен бері қашықтан оқуға толыққанды қол жеткізе алмай келе жатқан оқушылардың тізіміне сай таратып береді. Мәселен, Көкшетау қаласында оқитын 27 мыңнан астам оқушының 3 мыңы осы техниканың келуін күтіп жүрген. Енді міне алғашқы 200 компьютер білім басқармасына жеткізілді. Ол компьютерлер мектептерде болады, мектептер қажетті балаларға сол береді. Береді уақытша. Осы жұмада жалпы 80% техника келеді. Аталмыш техникаларды сатып алар кезде арнайы комиссия құрылып, нарықтағы ең тиімді баға анықталған. Мәселен, компьютер 158, ноутбук 137, планшеттің әрбірі 48 мың теңгеден сатып алынған. Была произведена экономия более 20%. Нәтижесінде бөлінген қаражаттың 20%-нен астамы үнемделді, яғни 600 миллионнан астам теңге. Бұл тағы да керек техника түрлерін алуға мүмкіндік береді. Қоғам өкілдері мен құзырлы органдар енді техникалардың мұқтаж оқушылардың қолдарына дұрыс жетуін қадағалайды. Қашқан оқу кезінде ғана берілетін бұл техникалардың әрбірі алдымен сапалық тексерістен өтіп жатыр. Ата-аналардың жауапкершілігіне берілетін құралдар кейін мектеп базасына қайтарылатын болады.
Пәтер иелерінің кооперативімен мүлік иелерінің бірлестігі тек атауларымен ғана емес, жұмыс істеу форматымен де өзгеше. Бірінші айырмашылық кооператив басқаруында көптеген үймен оларға ортақ бір шот болды. Ал жаңа жүйе бойынша әр үйдің жеке шоты болады. Әр жиналған қаражат тек осы үйдің қажеттіліктеріне ғана жұмсалады. Екінші айырмашылық әр кооперативте әкімшілік және техникалық жұмысшылар болды. Енді подъездерді жөндеу, үйлерді жылыту маусымына дайындау, аулаларды тазалау және тағы басқа жұмыстарды мамандандыру компаниялар жасайтын болады. На данный момент до января 21 года 2021 жылдың қаңтарына дейін пәтер иелерінің кооперативі қайта ұйымдастырылуы тиіс. 2021 жылдың бірінші қаңтарынан бастап пәтер иелерінің кооперативі өкілеттілігі аяқталады. Ал тұрғындар өз үйлерінің қожайыны болуы керек. Екінші жағынан артықшылықтары бар. Тұрғындар өз ақшаларын өздері басқарады. Қанша келді, бұл олардың ақшасы. Олар жұмысты ортақ кассадан орындайды. Бірқатар кооператив өкілдерінің айтуынша, бүгінде көп қабатты тұрғын үй иелерінің барлығы бірдей басқарудың жаңа түрін таңдап отырған жоқ. Тұрғындардың кейбірі әлі де басқарудың жаңа формасы мен бұрынғы жүйенің артықшылықтары мен кемшіліктерін өзара сараптап отыр. Сейчас нас устраивает КСК. Бізді қазіргі кооперативтің жұмысы қанағаттандырады, тіпті өте жақсы жұмыс істеп отыр. Ары қарай да осы бағытта нәтижелі жұмыс істейтінімізге сенемін. Естественно, будем, я так думаю, что... Егер бәрі менің қолымда болса, пәтер иелерінің кооперативімен келісім шартқа отырып, солармен жұмыс істер едім. Меніңше бәріміз бір ортақ шешімге келеміз. Қалай десе де, бізде келісім шарт болады. Жаңа жүйеге ауысу үшін 3 жыл уақыт берілген. Бірақ 2021 жылдың қаңтарына дейін әр үй кондоминиум мәртебесін алып, банктен жеке шот аштыруы тиіс. Бұл шотты кооператив төрағалары 2020 жылдың соңына дейін тіркеуге міндетті. Сонда ғана қазір кооперативтерге түскен барлық қаражат тұрғындарға қалмақ. Әлем елдерінің бэби-боксты енгізгеніне 20 жылдан асқан. Мұндай өмір терезелері Германияда, Италияда, Венгрия, Оңтүстік Америка, Бельгия, Чехия және көрші Ресейде де бар. Біздің елде де тастанды сәбилерге арналған жәшіктер орнату мәселесі көтерілген. Алайда көпшілік тарапынан қолдау таппағандықтан бастама аяқсыз қалды. Енді міне бұйыл бастамашыл топ тәжірибе жүзінде бэби-боксты Алматыда орнатып көрмек. Нәрестердің өмірін сақтап қалуға қауіпсіздігіне арналған және осы нәрестердің өзін сүйетін жаңа отбасын табуға мүмкіншілік беретін жолдың бірі біздің ұсынып отырған үміт оты бэби-бокс жобамыз. Бэби-бокс бұл жаңадан туылған нәрестеге арналған арнайы орын. Бұл орынды біз аурухана немесе мешіт немесе шіркеу ғимараттарының бірінде орналастырамыз деп ойлап отырмыз. Бүгінгі қоғамда тастанды бала мәселесі өзінің өзектілігін жойған жоқ. Ақмола облысында жыл басынан 3075 сәби дүниеге келген. Баласынан бас тартқан аналар да бар. На сегодняшний день по нашей Акмолинской области. Бүгінгі таңда Ақмола облыстық перинатальдық орталықтың өзінде бауыр еті баласынан бас тартқан 4 жағдай тіркелді. Балалардың жағдайы жақсы. Оларды шежінстегі сәбилер үйіне ауыстырдық. Оларды бүгінде асырап талған болар. Меніңше бүгінде қоғамда бэби-бокс керек. Өкінішке қарай биылдың өзінде баласынан түрлі тәсілмен құтылғысы келген аналарды кездестірдік. Бұл қылмыстық іс саналады. Сондықтан баланы далаға тастап өміріне қауіп төндіргенше, оны жылы әрі қауіпсіз орынға. Бұл ретте бэби-боксқа қалдырған дұрыс деп ойлаймын. Бұл елімізде алтана жаңа туған сәбиін қоқыс жәшігіне тастапты. Ақмола облысында ондай оқиға бұл тіркелген жоқ, десе де оған оқталған ана бар дейді облыстық перинаталдық орталық мамандары. Сонымен шетелде баяғыда қолға алынған бэби-бокс елімізге қажет пе? Оны қоғамның кең талқысына салып көрейік. Жоқ, керек емес ондай. Керек, конечно, далада балалар қалдырғанша. Мен де ойлаймын, далада қалдырғанша лучше сол сондай боксқа қалдырса болады. Даже керек емес деп ойлаймын, әше сол затты орнатып керек емес. Сол болған жағдайда да ол нәрсені олар өйтіп қойып кетпейді сол жерге. Далаға сирано лақтып кететін шығар, керек емес болса балаға. Даже ондай заттар керек емес. Мен негізі бэби-бокстардың ашылуына шынымды айтсам қарсымын. Өйткені ол жауапсыз аналардың қатарын көбеюіне септігін тигізеді. Бэби-бокстарға тастап кеткен балалардың мысалы кім екендігі, тегі кім екені білінбей қалады. Өйткені ол баланы басқа бір адамдар әкеп тастауы мүмкін. Анасының өзі емес, басқа адамнан беріп жіберуі мүмкін. Сондықтан жауапсыз аналардың қатары көбейіп кетеді. Сондықтан бэби-бокстардан негізі бас тарту керек. Бұл жерде көкшетаулықтардың пікірі екіге бөлінді. Дегенмен көкек аналарды бауыр еті баласын тастауға не итермелейді. С каждой мамой, которая
отказывается от ребеночка. Аналардың өз баласынан бас тартуына көбінесе әлеуметтік жағдайлары себеп болып жатады. Олар мен әңгімелесу барысында кейбірін баласын жанында қалдыруға көндіреміз. Бірақ аяғы ауыр кезінде іштегі сәбиінен бас тартам деп шешкен ананың баласына мейірімі де шамалы болады. Ондай аналарды өз әрекетінен бас тартуға көндіру қиын. Кейбірі ата-анасынан қорқып тастап кетеді. Соған қарағанда бэйби бокс керек пе деймін. Ал жалпы ондай жағдайларды болдырмас үшін қыз балаға дұрыс тәрбие беру қажет. Анасы әрдайым қызымен әңгіме жүргізіп, оған барынша қолдау көрсетіп отыруға тырысуы керек. Ана мейірімнен құралақан қалған тастанды сәбиге қорап қорған бола ала ма? Бұл әлі де шешімін таппаған сұрақ. Айта кетейік, кезінде бэби бокстарға Біріккен ұлттар ұйымы қарсы болған. Олардың пікірінше жәшікке бала жасырын тасталатындықтан оның тегі белгісіз болып қалады. Сөйтіп баланың құқы шектеледі. Бірақ дамыған елдер қалайда баланың өмірін сақтап қалуды дұрыс санап бэби бокс орнатты. Өткен жылдың өзінде көрші Ресейде 200 бала бэби бокс арқылы аман қалған. Алексей Кайсин Молдавия елінің тумасы. 3 жасында әкесі қан майданға елі үшін жанын пида етуге аттанған. Бала Алексей кейін анасынан дайырылды. Тағдырдың қалауымен Қазақстанға қоныс аударады. Осында білім алды. Ауыл шаруашылығы саласында одан соң төтенше жағдайлар министрлігінде еңбек етті. Мен өскенде әкем қайда деп сұрадым, іс-түссіз жоғалды деп айтты. 7-ші сыныпты бітірген соң маған Қазақстанға барасың дедім. Тың егеруде 10 жылда еңбек еттім. Кейін қалаға келіп автобазаға орналастым. Мұндағылар ішкі істер органдарына еңбек етуге ұсыныс жасады. Келісімімді бердім. Кейін мені төтенше жағдайлар министрлігіне ауыстырды. Қатардағы жауынгерден прапорщикке дейін көтерілдім. Осы апта қария үшін бақытқа толы болды. Жылдар бойы іздегенін тапты. Германиядан әкесі жайында хат келді. Асқар Тауы Гейезова елді мекенінде жерленген екен. Мен әкемді тек фотодан ғана көрдім. Мына хатта қайтыс болған қаншама жауынгердің аты жөні жазылған. Олар мәңгілік полктағылар. Халық бүгінгі бейбіт заманды сыйлаған өз батырларын білгені дұрыс деп ойлаймын. Алексей қарттың ендігі арманы әке рухына тағзым ету. Сондықтан алдағы уақытта қаражат тауып, Германияға ұшпақ ойы бар. Көзі тірі кезінде бейбіт заманды сыйлаған батыр әкесі алдындағы балалық парызын орындамақшы. 80-нен астам келушісі бар күндізгі әлеуметтік орталықта барлық жағдай жасалған. Арнайы мамандандырылған мекеме зейнеткерлердің даналық кезеңінде өнердің сан түрін үйренуге септігін тигізуде. Ыршан Пазылқызының осы орталыққа келіп жүргеніне 2 жыл болды. Йога, гимнастика, суда жүзу сияқты шаралардың бәріне қатысады. Ән мен әуенде жанына жақын. Бұл күні ол зейнеткерлерге көрсетілетін тегін көмектің барына алғысын білдірді. Қариялар үйде жалғыз қалмасын деп біздің еңбегімізді бағалап, осындай қамқор жасап жатқандарын өте көптен көп рахмет. Біздің ары қарай өміріміздің мағынасы жойылмасын деп, бір-бірімен қарым-қатынаста болсын деп, танысып, білісіп, уақыттарын құр өткізбесін деп, осындай жоба құрғандарына өте көптен көп біз ризамыз. Орталық дәрігерлері күнделікті дене қызуын, қан қысымын тексеріп, қарттардың денсаулығын жіті бақылайды. Сондай-ақ зейнеткерлердің жүріп тұруы тегін. Осы проектке келгеніме бір ай болып қалды. Жағдай жасалған жақсы. Мына үлкен кісі бала сияқты дейді ғой. Мына кісілерде бізге кураторлар бәрі бізге сондай мейіріммен, жылы сөзбен сондай бір-біріне келгенде бірім демалып отырасың. Үйде тұрғандай. Жақсы, жаман емес, күтім жақсы. Өзіме өте ұнайды. Өңірде егде жастағы 111 мың адам бар. Оның 34-і Ұлы Отан соғысының ардагері. Ал 21 мыңнан астамы мүмкіндігі шектеулі жандар. Аудандарда әкімдіктер мен жұмыспен қамту бөлімдері зейнеткерлердің қыстауын қосалқы шаруашылық үшін жемшөпке тұрғын үйді жөндеуге және тағы басқа мұқтаждық дәрежесін анықтау үшін аулаларды аралауды ұйымдастырып, ең төменгі зейнетақы алатын жалғыз басты қарт адамдарға ерекше назар аудара отырып, әр зейнеткер үшін көмектің нақты түрін және оны ұсыну мерзімдерін белгілеп, бұл бағытта жұмыстар жүргізілуде. Денсаулық сақтау бойынша облыстық амбулаториялық емханалық қызмет ұйымдарында тыл еңбеккерлеріне, зейнеткерлерге және мүмкіндігі шектеулі жандарға тегін кеңес беру үшін ашық есік күн өткізіледі. Дәріханаларда да арнайы жеңілдіктер қарастырылған.
Евгения тарих және алғашқы әскери дайындық пәндерінің мұғалімі. Лесной орта мектебінде 30 жылдан бері еңбек етед. Әкесімен анасы да, ағасымен женгесі және олардың балалары да, әпкесімен жары да ұстаздық жолды таңдаған. Евгениядің айтуынша педагог болу қабілеттілікті талап етед. Я считаю... Менің ойымша педагог болу үшін қабілет қажет. Мен ешқашан мұғалім боламын деп ойлаған емеспін. Өзіме тарих ерекше ұнайды. Бала кезімде тарихи фильмдерді көп көріп, тарихи кітаптарды оқитынмын. Тарих факультетіне оқуға түскен кезде де маған ұстаз боламын деген ой келген емес. Ал мектепке келіп, сабақ бере бастағанымда маған бәрі ұнады. Сөйтіп, тағдырдың қалауымен қазір өздеріңіз көргендей осы жолда жүрмін. Евгенийдің жары Валентина бастауыш сынып мұғалімі. 28 жылдан бері еңбек етуде. Еңбек жолы балабақшадан басталған. Күйеуімен Целиноград педагогикалық институтында танысқан. Айтуынша, педагогтар династиясына келін болып түсудің өз қызықтары мен қиындықтары бар. Сложно, конечно. Қиындығы бар әрине. Алғашқыда енем тіл маманы болғандықтан әр сөзімді аңдап сөйлетімін. Қате жасамауға тырысатынмын. Бұл сондай жақсы, тәрбиелі, зиялы отбасы. Осындай жанұяға келін болғаныма қуаныштымын. Ал бұл 70-тің бесеуіне келген Антонина әжей, Евгенийдің анасы. Бүгінде 6 немере, 5 шөбересі бар. Жарынан 3 жыл бұрын айырылған. Бүгінде қарт педагог жалғыз тұрады. Үйіндегі мысығы жанына серік. Еңбек ардагері ұстаздық жолдың жалғануы үлкен бақыт екендігін айтады. Для меня, конечно, это счастье и радость. Мен үшін бұл бақыт және қуаныш. Өйткені мен бала кезімнен педагог болуды армандадым және соған жеттім. Осы ауылдағы орта мектептің жұмысын өзіміз бастағанбыз. Мен директордың орынбасары болдым. Ұстаз мәртебелі мамандық. Бұл бүтіндей бір әулет саналы ғұмырын келешек ұрпаққа сапалы білім беруге арнап отыр. Ақын да, әкім де педагогтың алдынан өтетінін ескерсе, қоғамды тәрбиелейтін бірден бір адам мұғалім екені белгілі. Эко-марафонның бастапқы нүктесі Талдықорған қаласы болды. Марафоншылар туған қалалары Алматыда мәре сызығын кеспек. Цель нашего марафонского забега. Біздің жүгіруіміздің мақсаты экологиялық проблемаларына жауапкершілікпен қарау. Бәріміз білетіндей, барлық қалада экология бойынша проблема жетерлік. Әр қаланы аралап, болашақта белгілі бір қалада белсенді жандарды қалай тарту керектігін түсіну үшін, біз өзімізге белгілі бір ескертпе жазбалар жасаймыз. Содан кейін бұл физикалық мүмкіндіктерге келіп тіреледі. Бұған дейін Виктор Мальчиков осындай түрлі марафондарға қатысқан. 17 аптада 17 қалада болыпты. Оңтүстік Астанадан келген жігіттер бұл нәтижеден асып түсуді шешті. Бұл жолы 18 күнде 18 қалаға ат басын бұрмақ. Экология проблемаларына назар аударту ғана емес, спортты насихаттау да басымдыққа ие. Особенность то, что он может быть невыполним. Ерекшелігі бұл мүмкін болмауы мүмкін. 42 шақырым адамға өте үлкен ауыртпашылық. Мен мұны өзім үшін жасамаймын. Әрине, келесі марафондарда тезірек жүгіріп, жоғары дәрежеге жеткім келеді. Яғни менің көрсеткіштерім әлсіз адамның көрсеткіштері. Менде бронх демікпесі бар. Мен вегетарианшымын. Сондай-ақ барлық қазақстандықтар бұл ұстанымды болашақта ұстанады деген ойдамын. Бұл бізге спортты, әуесқой спортты дамыту үшін және жалпы өмір сүруді ұнататындар үшін қажет. Марафоншылар қоршаған ортаны қорғау мен салауатты өмір салтын қалыптастыру қазақстандықтарға үлгі болады деген үмітте. Марафонға қатысу 42 шақырымды жүгіріп өту ғана емес, ең бастысы игі іске деген ұмтылыс.